Сондай-ақ шахарымызда Қайрат Кейкейдің Монарбат арт галереясы ашылды. Өзіндік мәнерде жасалған шығармашылық алаң Халқаралық Экспо 2017 көрмесімен Монарбат әмбебап көркемөнер шеберханасының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған. Іс-шара барысында Қайрат Қанатұлының шығармашылығынан бөлек танымал суреткерлердің тәуелсіз өнерпаздар мен көркемөнер мектебі шәкірттерінің де туындылары көрермен назарына ұсынылды. Бұл көрме залы отбасы мүшелерімен бірге тиімді уақыт өткізу үшін ғана емес. Сонымен қатар рухани демалуға да септігін тигізетін болады, дейді суретші. Сөзінше Монарбат галереясы өнерпаздың бірінші жобасы. Көп жылдық тәжірибесі бар Қайрат Қанатұлы алғашқы табысын 89-шы жылдары Мәскеудің Арбатында сурет салып жүріп тапқан екен. Суретші сол себепті де ол жердің өзіне ыстығы екендігін айтып, дәл сонда атмосфераны Қарағандыға да жасағысы келген көрінеді. Здесь выставляются мои работы. Бұл көрмеде менің туындыларыммен қатар жас өнерпаздардың, достарымның, коллекция жинаушылардың, фотографтардың да шығармалары қойылған. Алдағы уақытта Монарбатта тек суреттердің көрмесі ғана емес, сонымен қоса сән көрсетулер және тағы сол сияқты қызықты шаралар өтетін болады. Монарбат арт галереясы 3 бөліктен тұрады. Оны алғашқысы 20-шы ғасырдың тарихи бұйымдары берілген мұражай болса, екіншісі суретшілер мен қолөнершілердің туындыларына арналған. Ал соңғысы Мәскеудегі Арбат пен Францияның Монмартр стилінде жасалған шатыр астындағы көше. Яғни мұнда шығармашылық жандар мен қала тұрғындарына бос уақытын тиімді өткізу үшін барлық жағдай жасалған. Такой формат Монарбат арт галереясы жаңаша форматта жасалған шығармашылық алаң. Бұл жерге кез келген өнерпаз, суретші, ақын, жас дарындар келіп, жаңа дүние алып келумен қатар рухани демалады алады. Монарбатты шатыр астында көше десе де болады. Галереяның атауы Мәскеудегі Арбат пен Францияның Монмартрынан құралған, яғни Монарбат. Галерея ішіндегі сүймелденген әсем әуен көрменің көркін одан бетер аша түсті. «Кантри Казахстан» атты тақырыпта жазылған қылқалам туындыларын ішінде жанаша стилде берілген Қазақстан аумағы, географиясы, қысқуы еліміздің танымал адамдарын портреттері де болды. Сондай-ақ көрмеде Қайрат Кейкейдің әріптесі Бекен Мукушевтың туындылары да көрмен назарына ұсынылды. Қайрат Қанатұлымен көптен бері таныспын. Осы тек қана осы былтырдан бастап бірге істейтіндей болып жүрміз қазір. Балаларды үйретіп, пленерге, паркке, далаға апарып, содан жаңа-жаңадан мен қосылып жүрмін. Қайрат Қанатұлы өте сондай ширақ шебер жігіт. Монарбат галереясының басты ерекшелігі бұл жерде көше суретшілері онлайн режимде жұмыс жасайды. Яғни өнерпаздар тез арада қала қонақтары мен келушілердің қалауы бойынша суреттерін салып береді. Көрменің ашылуына суретшінің әріптестері, достарымен қатар көше музыканттары, бишілер, сиқыршылар да қатысқан болатын. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шайын, 1-ші Қарағанды телеарнасы.